аталған естідіңдер ме? Ыстық-ұя. Апай, республика күні қашан? 25 қазанда болады. Дариға Бадықованың инстаграмдағы Апай, республика күні қашан? республика күні 90 жылы 25 қазанда бекітілді. Саяси құқықтық декларация болып бекітілді. Дариға Бадықованың Апай, республика күні қашан қайта бекітілді? республика күні 2022 жылы қайтып бекітілді. Ұлттық мейрам ретінде. Дариға Бадықованың киносы Ыстық-ұя инстаграмда жүр ғой енді хит болып. Ыстық-ұяның республика күніне қандай қатысы? Ыстық-ұя, Дариға Бадықованың киносы манадан бері айта алмай айтқан. Қазақстан Республикасы біздің Ыстық-ұямыз, ұмытпаймыз. Тек қана 25 қазанда емес, бүкіл 365 күн бойы біздің егемендігімізді тойлауымыз керек. Ал тыңдайды, жалғастырамыз, сөзімді аяқтатпадыңдар ғой. Дариға Бадықованың киносы бар ғой, тіпті. Республика күні қандай мейрам болып табылады? Республика күні ол біздің отансүйгіштікті, еркіндікті, бірлікті, мемлекеттік құндылықтарды дәріптейтін біздің ұлттық мейрамымыз, ұмытпаймыз. Болды, осыны аяқтаймыз.